2021 жылдан бастап кезең-кезеңмен жалпыға бірде декларациялау енгізілді. Міндет әділ салық салуды қамтамасыз ету және әлеуметтік саясатты жетілдіру. Жеке тұлғалардың кірістерін бақылаудың тиімді тетігін құру, сыбайлас жемқорлық пен көлеңкелі экономиканы болдырмау. Биыл облыста 73 мыңнан астам адам декларация тапсыруы тиіс. Дүние мүлік туралы мәліметтерді жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары мен олардың жұбайлары ұсынуы керек. Қазіргі таңда осы санаттағы азаматтардың 40% мемлекеттік кіріс органдарына есеп берді. Жауаптылар деректерде не көрсетілетініне екпін сүрді. Декларацияның ішінде жалпыға қолма-қол қаражат көрсетіледі. Шет мемлекеттердегі мүліктермен көліктері және екінші деңгейдегі банктегі есепшоттары көрсетіледі. Азаматтар декларацияны тұрғылықты жері бойынша тапсыруы қажет. Сондай-ақ салық төлеуші кабинеті, электрондық үкімет веб-порталдары, е-салық азамат, халық банк, банк-центр кредит мобильді қосымшалары немесе пошта арқылы да ұсынуға болады. Салық төлеушілер үшін декларацияда бірқатар өзгерісті енгізілген. Декларацияда өзгерістер енгізілді. Ол 270 деген декларацияға, бірақ ол 1 тамыз күнінен бастап яғни қолданысқа алынатын болады. Өзгеріс дегеніміз, яғни біздің азаматтар декларация тапсырған кезде елімізден табатын табыстары және де қандай да бір мүліктерді сатып немесе сатып алу операциялары болатын болса, еліміздегі соларды көрсетпеу қарастырылған. Ал оған дейін декларацияда барлық операциялар көрсетілетін болса. Құжат қабылдау мерзімі 15 қыркүйек күні аяқталады. Декларация тапсырып үлгермегендер немесе жалтарғандар жауапқа тартылады. Алдымен ескерту жасалады. Заң бұзушылық 1 жыл ішінде қайталанса 55 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Ернұр Кнамасланбек Саламатов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.